Жалғастырамыз. Семей ядролық сынақ полигонынан зардап шеккен ақтөбелік ардагерлерге арналған ескерткіш тақта ашылды. Тарихи маңызы бар құрылысқа парыз қоғамдық қорынан 4 миллион теңге бөлінді. Бұдан былай ескерткіш маңы ардагерлер бас қосатын салтанатты шара өткізетін әрі семей оқиғасына белсенділік танытып өмірден озған жандарды еске алатын орын қайналмақ. Семей ардагерлеріне ескерткіш қою ұзақ жылдан бер көтеріліп жүрген әлеуметтік мәселе. Көптің қалауымен өз шешімін тапты. Тақта тұрғындар қалашық ауданындағы саябақ алаңына қойылды. Ескерткіштің дизайн архитектор Бақтыгерей Жапар жүргізді. 1949 жылдан 1991 жылға дейін Семей ядролық полигонда 11 мыңнан астам ақтөбелік қызметтік міндетін атқарды. Халықаралық антиядролық Невада Семей қозғалысына 30 жыл толды құрылғанына. Міне бүгінгі үлкен шара, бәрін куә болып отырсыздар, сол 30 жылдықты қорытындылау шарасы. Барлық ақтөбеліктерге рахмет. Мына Семей ядролық сынақ полигонында әскери қызметін атқарған, бүгінгі күнде жанұялары, отағалары қайтыс болған, барлығы да қуанып отыр, сол Семейдің рухын көтеру үшін. Ескерткіштің ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Руслан Хамбаров қатысты. Гүл қойып естелік суретке түсті. Ақтөбе облыстық қорғаныс істер жөніндегі департаментінің мәліметтері бойынша бүгінде өңірде Семей ядролық полигондағы сынаққа қатысқан 1800-ден астам адам тұрады. Олардың 268-і мүгедек, 40-ы ядролық сынақтарға қатысушылардың жесірі. Ардагерлер қауымы бүгінгі сәтті тарихи маңызы бар оқиға десті. 2007 жылдан бері осы ардагерлеріміз отан үшін, халық үшін, ел үшін, өзіміздің Абайдың туған жерінде Семей полигонын ластап бүлдіріп, дүниямызды құртқан, жаусыз, тілсіз жаумен алысқан біздің жігіттерге мына ескерткіш ашып бергендеріңе, акиматқа, осы облыстық қолбасшыларының бәріне рахметімізді айтамыз. Ашылып жатқан ескерткіш мейрамдарын құтты болсын. Бала шағамыз ендігі жерде соғыс, полигон деген сөзді естімейтін болып, гүл-гүл жайынып өше берсін. Бүгінгі күні халықты әлеуметтік қорғау мақсатында кешенді шаралар қолға алынған. Олар үшін техникалық және көмекші сауықтыру құралдарымен қамту, курорттық сауықтыруға жіберу, жеңіс күні қарсаңда материалдық көмек көрсету, коммуналдық шығындарды өтеу, арнайы әлеуметтік және инва-такси қызметтері қолжетімді. Жыл сайын ядролық сынаққа қатысқандарға 100 000 теңге мөлшерінде бір жолғы материалдық қаржылай көмек беріледі. Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарна.